Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Арнадан сізге қажет көптеген мәліметтерді табатын боласыз, сондықтан да каналға тіркеле кетіңіз. Біз бүгін креативті презентация жасаудың ерекше, дайын, тегін түрімен танысатын боламыз. Ол үшін ғаламторға presentationcrazy.ru деп жазамыз, және де бірінші тұрған сайтқа кіреміз. Бұл сайтпен әртүрлі тақырыптағы сапалы презентацияларды тегін жүктей аласыз. Және де бір ерекшелігі, сайтқа тіркелудің, сатып алудың қажеті жоқ. Барлығымызға қолжетімді. Сонымен қатар сайт мүмкіндігі бұнымен шектелмейді. Видеода айтатын боламын, соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Шаблоны и фоны презентация деген таңдайтын боламыз. Бұл жерде өздеріңіз көріп тұрғандай түрлі саладағы презентацияларды жүктеуге болады. Бізге қазірге жақыны образованиені таңдаймыз. Оның ішінде әр пәнге бөлінген, мінекей литература, химия, история, философия, информатика, физика, география, барлық пәндер бар. Және де бұл жердегі бір қызығы, тіпті сіздер түске дейін, слайдтардың түсіне дейін өзіңіз таңдай аласыз. Бұл жерде барлығы дайын шаблондар. Мінекей қай пәнге керек, сол пәнге ашып, өзіңіз қажеттісін ала бересіз. Бірақ бұл жерде сөздері орыс тілінде жазылған, өзіңіз жүктеп алғаннан кейін, оны шаблонын қалтырып, сөздерін қазақ тіліне өзіңіздің ыңғайыңызға қарай жасап алуға болады. Одан кейінгі келесі бөлімше инфографика деп аталады. Инфографикада сіз не істей аласыз? Бұл жерде свод талдаулар болсын, мысалға ғылыми жобаларда әртүрлі салыстырмалы мәліметтерді, тағы басқаларды дүниелерді салыстыра жасаған кезде шаблонды таңдап, оған қандай сурет қоямыз, қандай бір-бірімен сәйкес келе ме деген сынды бізде қиындықтар туындайды. Ал осы сайтпен жасайтын болсаңыздар, ешқандай қиындық туындамайды, жылдам, әрі уақыттарыңыз үнемдейсіздер, әрі өте трендтегі, өте сапалы, өзі ұсынған шаблондарды жүктей аласыздар. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай, свод талдау және де екінші, үшінші деп бұл кете береді. Өте көп шаблондар ұсынған. Келесі бізде презентация PowerPoint. Бұл жерде де кез келген пәнді таңдай аласыз. Мысалға біз қазір биология пәнін таңдайық. Мінекей біз биология пәнін таңдадық. Ашсақ мінекей бионика, тағы да міне осындай көптеген дайын слайдтар бар. Осыны алып өзіңіздің сабағыңызға қазақ тіліне аударып алып, дайын шаблондарды және қызықты, өте сапалы дүниелерді қолдансаңыздар болады. Және де бұл бір ғана емес, көптеген беттерден тұрады. Бізде келесі бөлімше учебники. Бұл жерде мінекей учебник PowerPoint 2003, 2007, 2010, 2016. Яғни PowerPoint пен қалай жұмыс жасау керектігін осы жерде үйрететін болады. Мына жерде міне берілген, осылардың біреуін ашып көрсетейік. Міне панельді қай жерде тұр, қалай жасау керек, слайдпен қалай жұмыс жасау керек, барлығы осы жерден көріп, егер білмейтін жерлеріңіз болса, осы жерден үйренуге өте ыңғайлы. Одан кейін сабақтар, яғни уроки деген бар. Бұл жерде де сұрақтар берілген. Осы сұрақтарды ашсаңыздар, оның жауаптарын тіпті сабақ етіп түсіріп қойған. Таблица мен PowerPoint-та қалай жұмыс жасайды, презентацияны қалай жасауға болады, немесе график және диаграмма мен PowerPoint-та қалай құруға болады, сол барлығы айтылған. Неге жазылғаны да бар, бұл жерде тіпті кейбіреулерінде кәдімгідей түсірілген сабақтары да бар, оны ішінен көре жатарсыздар. Келесі бөлімше обзоры. Бұл жерде трендтегі, яғни трендтегі дизайндағы керемет, сапалы, барлығы таңғалатындай, яғни осы сайтты білмейтіндер таңғалатындай видео немесе слайд жасауға сіздерге өте ыңғайлы. Яғни трендтегі қазіргі керемет слайдтың шаблондарын осы жерден таба аласыздар. Келесі бөлім статья, яғни бұл жерде сіздер қызықты мәліметтерді оқисыздар. Яғни осы слайд, PowerPoint-ке байланысты керемет деген статьялар осы жерден
білуге болады. Одан кейін интересный деген бар. Бұл жерде сіздер нақты түсірілген суреттер, оның шынайылығы, реальностьқа жақындығы барлығы осында берілген. Өздеріңіз ашып көре жатасыздар. Ал енді сіздермен қазір шаблон ифоны презентация дегенге барып, образованияны таңдап, бір слайдты жүктеп көрсетейін. Бұл жерде мінекей түстерін таңдауға болады. Мысалы, сары түсті сізге слайд керек болса, осы түсті таңдайсыз. Жасыл керек болса, жасыл, көк болса, көк. Мінекей қазір біз біреуін таңдайық. Физика пәнін таңдайық. Таңдағаннан кейін осы жерде бірінші слайдты көріп аламыз. Ішін көріп алыңыздар осылай. Одан кейін мінекей скачать деп тұр. Одан теги бар. Жасыл, немесе білімге, ғылымға қатысты. Кейбір слайдтарда тұрады мектепке қатысты деп. Осы жерден өзіңізге қатыстысын таңдайсыз. Мысалға біз білімді таңдайық. Білімге қатысты. Физика, жаңағы біздің таңдағанымыз физиканы осы білімге қатысты. Мінекей ішін көріп алдық. Ішін көріп алғаннан кейін оны скачать батырмасын, яғни жүктеу батырмасын басу арқылы өзіміздің компьютерімізге жүктеп аламыз. Мінекей біздің слайд жүктелді. Жүктелген слайдымызды аштық. Барлық беті жүктелген, түскен. Енді қазір біреуіне өзгеріс жасап көрейік. Яғни сөздерін ауыстырамыз. Сөздерін ауыстырдық. Шаблон сол қалпында қалды. Барлығы тамаша. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Видео ұнаса лайк басып, каналға жазыла кетуді ұмытпаңыз. Рахмет.